Рабочие ТОО «Батыс Геосервис» записали видеообращение на имя президента Якима Мангистауской области, а также главе Жанаозина. С 22 апреля трудовой коллектив объявил о забастовке по причине низкой заработной платы. Геофизики требуют повышения заработной платы на 100% и улучшения условий труда. Требования практически те же, что и у их собратьев. Примечательно, но в марте рабочие пытались отстоять свои права в суде, но казахстанская Фемида сначала отказала в рассмотрении иска, а потом еще и вынесла решение в пользу работодателя. Поэтому рабочие поняли, что главное и единственное их средство – забастовка. Бүгін 22 сәуір 2022 жыл. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Қазақстан Республикасының президенті, құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев, Жаңаөзен қаласының әкімі Айбек Қосуақов, біз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Батыс Геосервис, Геофизсервис мекемесінің жұмысшылары болып, 24 наурыз 2022 жылы жұмыс берушіге талап арыз берген болатынбыз. Сол ұжымдық талап арызға сәйкес барлық процедуралар болды. Қойылған ұжымдық талап бойынша жұмысшылардың өкілдерімен жұмыс берушінің өкілдері келісімге келмеген. Қазіргі таңда ұжымдық еңбек дауы реттелмеді. Осыған байланысты біз Еңбек кодексінің 171 бабына сәйкес ереуілдетіп тұрмыз. Осы біздің нақты талабымыз жалақы мәселесі 100%-ға өсуі барлық жұмысшыларға, жыл сайынғы индексация 10%-ға көтерілу және ақпан, қаңтар айлары қайта есептелсін. Осы айтылған талаптар орындалмағанша біз Қазақстан Республикасы Еңбек кодексінің 171 бабына сәйкес және Қазақстан Республика Конституциясында бекітілген заңдарын сақтай отырып, біз өзіміздің заңды құқығымызды пайдалана отырып ереуілдететінімізді қаперіңізге саламыз. Осы жағдайда сіз өз тарапыңыздан ықпалыңызды тигізіп, біздің мәселелерімізді оңтайлы шешімге тезірек шығаруыңызды көмектесет деп үміттенеміз. Солай ма, жігіттер? Біздің талаптар орындалсын ба?